бүгінгі өтетін сабағымыз қылмыстық жаза ұғымы қылмыстық жауаптылық пен ауыр және жеңіл жаза қолдану жағдайлары сабақтың мақсаты жаза ұғымын оның белгілері мақсаты мен түрлерін түсіндіру қылмыс пен жаза тығыз байланысты жаза мемлекеттің жасалған қылмысқа деген реакциясы егер қоғамға қауіпті әрекет жазаға әкеліп соқпаса онда ол қылмыс болып саналмайды қылмыстық жазаның белгілері жазалау сот үкімі бойынша тағайындалатын қылмыстық заң қарастыратын мемлекеттік мәжбүрлеудің ерекше түрі жаза қатаң сипатта болады басқа адамға артылмайды өз қылмысы үшін тек сол қылмыскердің өзі ғана жауап береді жаза қолдану әрқашан еркіндігі мен бас бостандығын шектеумен байланысты қылмыскерге қиындықтар туғызып кейбір нақты игіліктерінен айырады мынадай қызықты деректер келтіре кетсек данияда көпшілік жерде бетперде киіп жүргені үшін тұтқындайды себебі билікке қарсы шығу акциясына нақты кімнің шыққанын көру үшін осындай заң қабылданған Тайланд королінің өзін немесе суретін мазақ қылған үшін 15 жыл түрмеге отырғызылады канзаста ақштағы штат бағдаршамнан жүйткіп өтуге болмайды асфальтта дөңгелегінің дауысын қатты шығарып шиқылдатқаны үшін 30 күнге қамауға алынады сингапур барлық әрекеттер үшін айыппұл төлеумен аты шыққан мысалы қоғамдық көлікке иісі жаман жеміс алып кірсең үш жарым мың доллар айыппұл төлейді екен егер визаның уақыты өтіп кетсе қамшымен ұру жазасы қолданылады қылмыстық заңда жаза әлеуметтік әділеттілік орнату мақсатында сонымен қатар сотталған адамның түзелуі және оның да басқалардың да жаңа қылмыстарға баруының алдын алу мақсатына қолданылады деп айтылған жаза қолданудың мақсаттары бірінші әлеуметтік әділеттілік орнату екінші құқық бұзушыны түзету үшінші жаңа қылмыстардың алдын алу жазалар жүйесі қылмыстық заңда орнатылған және соттар үшін міндетті ауырлық дәрежесіне байланысты нақты тәртіп бойынша жасалған жаза түрлерінің тізімі қылмыстық заңда жазаның көптеген түрлері бар олар өзара сипаттық белгілері тағайындалған тәртібі бойынша ажыратылады сот сотталушыға тікелей қылмыстық заңда көрсетілген жазаны ғана белгілей алады сондықтан қандай да бір қатал қажетті болса да қылмыстық заңда көрсетілмеген ешбір шара қылмыстық жазаға жатқызылмайды қылмыстық заңда қарастырылған барлық жазалар оны белгілеу реті бойынша жүйеленеді негізгі қосымша және аралас негізгі жазалар тек қана жеке дара тағайындалады олар қоғамдық жұмысқа тарту түзету жұмыстары бас бостандығын шектеу қамаққа алу әскери тәртіптік бөлімде ұстау бас бостандығынан айыру тағы басқылар. қосымша жазалар негізгі жазаға қосымша ретінде сот тағайындайды жеке дара тағайындалмайды бұлар мысалы арнайы әскери немесе құрметті атақтарынан жад таптық шенінен дипломатиялық дәрежесінен біліктілік санатынан мемлекеттік марапаттарынан айыру мүлкін тәркілеу аралас жазалар негізгі де қосымша да жаза түрінде қолданылуы мүмкін жазалар белгілі бір қызмет атқару немесе нақты іспен айналысу құқығынан айыру және айып бұл қазақстан республикасының қылмыстық заңында қылмыстық жауаптылық пен жазаны ауырлату және жеңілдету жағдайлары қарастырылған қылмыстық жауаптылық пен жазаны жеңілдететін мән жайлар қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің елу үшінші бабында қарастырылған мысалы оларға мән жайлардың кездейсоқ тоғысуы салдарынан алғаш рет қылмыстық теріс қылық не алғаш рет онша ауыр емес немесе ауырлығы орташа қылмыс жасау сонымен қатар жүктілік кінәлі адамның жас балаларының болуы шын ниетпен өкіну айыбын мойындап келу және тағы басқалар жатады қылмыстық жауаптылық пен, жазаны жеңілдететін мән жайлар кінәлі адамға ауыр жаза тағайындауды талап ететін құқықтық фактілер мен мән олар оны жағымсыз жағынан сипаттайды болмаса іс әрекетінің қоғамға қауіптілік деңгейін өсіреді олар қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің елу төртінші бабында қарастырылған мысалы қылмыстық құқық бұзушылықтардың бірнеше рет жасалуы ауыр зардаптар келтіру қылмыстық құқық бұзушылықты адамдар тобының жасауы және тағы басқалар жаза мемлекет атынан сот үкімі арқылы ғана тағайындалады жасаған қылмыс үшін сот арқылы жаза қолданылады ал қылмыстық теріс қылық жасаған үшін сотталмайды жазалау адамның абыройын төмендету немесе дене қасіретін тудырып жапа шегуіне апаруды мақсат етіп қоймайды қазақстан республикасы қылмыстық кодексінде қылмыстық жауаптылықпен жазаны жеңілдететін және қылмыстық жауаптылық пен жазаны ауырлататын жағдайлар белгіленген бұл ережелер соттаға әрбір нақты жағдайларда ескеріледі үйге тапсырма бірінші жаза қолдану үшін не керек және қазіргі қоғамда олар қандай рөл атқарады екінші тапсырма қазақстан республикасында өлім жазасына неліктен тоқтау салынды